Сәлеметсіздер ме, 4-ші сынып білім алушылары. Математика сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы өзіңді тексер. Осы сабақта жүзеге асырылатын оқу мақсаты 2 таңбалы, 3 таңбалы сандарды 1 таңбалы санға ауызша көбейтумен бөлуді орындау, 2-ге, 5-ке, 10-ға бөлінгіштік белгілерге сүйеніп, натурал сандарды топтастыру. Бірінші тапсырма. 2-ге, 5-ке және 10-ға бөлінгіштік белгілерін білемін деп аталады. Бұл тапсырмада диаграмма көрсетілген. Диаграмманы толтыру үшін 3 саннан таңдап алып, диаграмманы толықтырамыз. 2-ге, 5-ке бөлінетін және 2-ге де 5-ке де бөлінетін ортақ сандарды жазамыз. Іске сәт. Олай болса, бірінші тапсырманың дұрыстығын тексерейік. Барлығымыз экранға назар аударып, диаграмманың толықтырылуын көрейік. Келесі тапсырма орындаймын деп аталады. Екінші тапсырмада 2-ге де 5-ке де бөлінетін сандарды таңда дейді. Және жазбаша есептей отырып дұрыстығын тексер. Демек, балалар, біз баған түрінде есептеу арқылы бұл сандардың ішінен 2-ге де 5-ке де бөлінетін сандарды таңдаймыз. Екінші тапсырманың дұрыстығын тексеретін болсақ, 2-ге де 5-ке де бөлінетін сандар олар 25148, 265320, 48360 екен. Жақсы. Өте жақсы орындадыңыздар. Енді, балалар, экрандағы 3-ші тапсырмаға назар аударсақ. Бұл тапсырманың атауы жиындар арасындағы қатынасқа талдау жасай аламын деп аталады. Тең жиындарды тап. А, В, М, С, Д, К жиындары берілген. Осылардың ішінен тең жиындарды тауып аламыз. Үшінші тапсырманың дұрыстығын тексерейік. Осы тапсырманы орындау барысында, балалар, сіздер жиында әріптер бергенін байқадық. Д жиында бар әріптер К жиында да кездеседі. Сондықтан Д жиыны К жиынына тең. Сол секілді М жиында бар сандар С жиында да кездеседі. Демек, М жиыны S жиынына тең. Өте жақсы. Келесі 4-ші тапсырма. Өрнектердің мәнін тап. Кестеде көрсетілгендей, А-ның мәні 248964-ге және 58125-ке тең. Ал В-ның мәні 2-ге 5-ке тең. Ары қарай, балалар, А мен В-нің көбейтіндісін табамыз және А мен В-нің бөліндісін табамыз. Осы тапсырманың дұрыстығына талдау жасасақ, А мен В-нің көбейтіндісі бірінші өрнек 248 мен 964-тің 2-ке көбейтіндісі. Ол 497928-ге тең екен. Келесі 58125 мен 5-тің көбейтіндісі 290625-ге тең болады екен. Кестенің де көрсетілгендей бөліндіні есептеу үшін 248 мен 964-тің 2-ке бөліндісі
124482-ге тең болса, 58125 пен 5-тің бөлінісі 11625-ке тең болады екен. Балалар, барлығыңызда да кесте осылай дұрыс шықты деп ойлаймын. Өте жақсы. Бүгінгі сабақтың кері байланысы білім гүлі әдісі арқылы берілген. Сабаққа өте жақсы қатыстыңыздар. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.